2024 жылдың 6 айының қорытындысы бойынша Түркістан облысының әлеуметтік-экономикалық дамуында оң өсім бар. Бұл туралы Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен аппараттың апталық мәжілісінде айтылды. Өңір басшысы аудан қала әкімдерімен жауапты басқармаларға инвестиция тарту өндіріс орындарын ашу бағытындағы жұмыстарды жандандыра түсу керектігін ескертті. Биылғы 1-90 қорытындысымен облыстың жалпы өңірлік өнім көлемі 927,6 миллиард теңгені құрап, өсім 3,7% деңгейінде қалыптасқан. Ал жоғарыда аталған көрсеткіштер бойынша жедел мәліметтер негізінде өткен жылдың 6 айымен салыстырғанда қысқа мерзімді экономикалық өсім 106,5% құраған. Бізде негізгі қазір өсімді біз қамтамасыз ету керек, ол біздің президентіміз тапсырмасы. Жылда 106-дан төмен болмау керек. Өйткені 2029 жылға 450 миллиард болу керек қой. Соған сәйкес біздің облыс өз үлесін қосу керек. Ол бойынша толық мүмкіншіліктер бар. Бірақ енді жалғыз мына облыспен немен біз шыға алмаймыз. Енді аудан қала әкімдері сіздерді жұмыс істеу керексіздер ғой. Бір аудан қала әкім мен көріп тұрған жоқпын да жұмыс істеп жатқанын. Сауран кішкене істеп жатыр, көріп отыр, мына әрекет жасап. Арыс кішкене істеп жатыр, басқа аудан облыстарды мен көріп тұрған жоқпын. Бір инвестиция тартып, ізденіп, немесе ана неге шетелге барып, мынандай мен сөйлесіп келейін деп жатырмын, мынаны жасайын деп жатырмын деген бір ұсыныс жоқ. Олай болмайды ғой, біз шырылдағанмен жерге отырғызатын сіздер ғой. Қандай әлеуеті жоғары аудандар, олар да жұмыс істеп жатқан жоқ. Байдібек бар, ана Түлкібас бар, неде де Созақта да үлкен әлеуеті жоғары. Іздену керек қой адам деген. Кентауда қандай несі бар, потенциал бар, кадровый потенциал бар. Анау нелер бар, бордюр бірдеңкелер шығарып бастыр, брусчатка бар. Неге шығарып көрсетіп не алмайсыздар осы жерде? Біз бәрін өзіміздің производство деп аулалар жасап жатыр, тағы басқалар жасап жатыр, содан алдыру керекпіз қой біз. Аудан басқа қалай дамаймыз біз? Әрбір управлениенің басшысы, әрбір аудан қала әкімдерінің орынбасарларымен осы жақты біз турлау керекпіз. Біз мына жұмыс бермей халыққа, ары қарай ешқашан біз ішкі саясат турлай алмаймыз. Бәрін қамтамасыз ету керек. Бағанағыдай екі аптада бір рет мен қатысуыммен ұйымдастырыңыздар. Облыстың экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы облыстың әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштерінің биылғы жарты жылды қорытындысын баяндады. Жалпы экономиканың басты көрсеткіші бұл бізде жалпы өңірлік өнім. Бұл енді 1.90 кешігіп шығады. 1.90 қорытындысымен жалпы өңірлік өнім көлемі 928 миллиард теңгеге жетіп, нақты көлем индексі 103.7% деңгейінде қалыптасты. Жаңа жоғарыда аталған негізгі көрсеткіштер бойынша, Дархан Амангелдіұлы, 6 айдың қорытындысымен жедел мәліметтер негізінде қысқа мерзімді экономикалық өсім 106,5% құрап отыр. Бұл өңірлер арасында 8-ші орын. Жалпы өнеркәсіптің өсімі, жаңа атап өткендей, тау-кен өндірісі есебінен, тамақ өнімдері, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс заттары, машина жасау, жиһаз есебінен орын алып жатыр. Облыс әкімінің тапсырмасымен 90 сайын әлеуметтік-экономикалық даму индикаторлары бойынша рейтингтік бағалау жүргізілуде. Жалпы 2-90 қорытындысымен 36 индикатордың 32-сіне қол жеткізілді. Бағалау қорытындысымен Бәйдібек, Сауран, Шардара аудандары үздіктер қатарынан табылды. Мәжілісте аудан қала әкімдеріне және салалық басқарма басшыларына биылғы межеленген жоспарға қол жеткізу мақсатында барлық тиісті шараны қабылдау жөнінде нақты тапсырмалар берілді. Гүлнұр Еркінқызы, Бекзат Қанатұлы, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.